Жемқорлық індет, жою міндет. Саналы ұрпақ жарқын болашақ кепілі. Соңғы жылдары білім беру мекемелерінде жемқорлық фактісі азаймай тұр. Осыған қарсы күресті күшейту үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен Жамбыл облысының жоғарғы оқу орындарымен бірлесіп, саналы ұрпақ жобасы аясында 2021-2022 оқу жылына арналған арнайы жоспар әзірленіп, бүгінгі күні оның қол қою рәсімі жүзеге асырылды. Сыбайлас жемқорлықпен күресу үшін соңғы 3 жылда 60-тан астам заң қабылданды. Тиісті басқарма нәтижелі жұмыстарды қолға алған. Солардың бірі саналы ұрпақ жобасы. Білім ордасымен бірлескен бастамада жалынды жастар парақорлықпен күресудің тиімді жолдарын қарастыратын болады. Еліміздің болашағы бұл жас ұрпақ. Біз сол жастардың бойына адалдық қасиеттерін қалыптастыруына үлес қосудамыз. Осы күнге дейін департамент өңіріміздегі жоғарғы оқу орындарымен бірлесіп ауқымды іс-шараларды іске асырып келеді. Халық сағаттары, ізгілік елшілері, парасаттылыққа бағытталған түрлі байқаулар мен конкурстар ұйымдастырылған болатын. Жастар бұл іс-шараларға белсенді қатысты. Жастар жемқорлыққа қарсы. Әр азаматтың бойында сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұрарлық мәдениетті қалыптастыруға жет. Осы орайда Тараз Өңірлік Университеті мен Тараз Халықаралық Институты саналы ұрпақ жобасын жаңа оқу жылында қайта қолға алып, құжаттарға қол қойылды. Спикерлер ендігі мақсат білім ордаларында жемқорлық фактілерін жою арқылы. Жемқорлықсыз болашаққа қадам басу біздің басты ниет дейді. Күнделікті сомен ұштасып жатады, сондықтан мынау әр істің алдын алу шаралары ең маңызды мәселе. Ол қылмыс болғаннан кейін әттеген ай деп жүргеннен гөрі алдын алып соны болдырмау жолдарын жүргізу өте үлкен маңызды мәселе. Еліміздің ертеңі, еліміздің болашағы жастардың қолында екенін біз білеміз. Сондықтан қазірден бастап осы өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа адалдық бойларына, адалдықты, парасаттылықты, ашықтықты бойына, санасына сіңіре білсек. Айта кетсек, 2018 жылы бастау алған саналы ұрпақ жобасы бүгінгі таңда өзінің тиімділігін көрсетіп, еліміздің жас ұрпақтарының арасында олардың бойында сыбайлас жемқорлыққа деген төзбешілікті, парасаттылық, тазалық қасиетін дамытуға үлесін қосуда. Диана Орынбасар, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.